Абай облысындағы өрттен Павлодар облысына қауіп жоқ. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Жасұлан Жұмашев хабарлады. Өрт ошағы біздің өңірден 300 шақырым қашықтықта орналасқан десе де, төтенше жағдай мамандары сақадай сайымыз деп отыр. Ал көрші облысқа біздің аймақтан арнайы мамандар жіберілген. Олар өрттің шығу себептерін анықтап, зертханалық жұмыс жүргізетін болады. Бородулиха ауданы ол дейтін Семейдің қасында. Бұл айтқанда енді біздерден 300-ден астам километр. Ол енді бізге қарай келе жатса, енді Бесқарағай ауданы, мына екі облыс аралығындағы жоспарларымыз бар. Бір-бірімізге дейтін сағат сайын ақпарат беріп отырамыз. Ақпаратпен бөлінісіп отырамыз. Біздер дейтін бізге қарай өрт бұрылып отырса, біздер дейтін әзірленеміз. Енді мына ерс орманынан дейтін қазір бірнеше олар дейтін топтарын жіберді. Қазір дейтін біздің күштеріміз аумақта, ерс орманының екі тобы қазір дейтін сол немен Семей орманының өртін сөндіру жұмысын атқарып жатыр.